36 жастағы Назгүл Қуыршақпен ойнады. Одан бөлек анасы ойнау үшін беріп қойған әмиянның сыдырмасын ашып жауап кейде моншақтармен ойнады. 5 жасына дейін басқа балалардай жүгіріп жүретін, тіліде былдырлап шығып келе жатқан қыз баланың мұндай күйге түсуіне өмір бойы мүгедек болып қалуына әкесінің соққысы себеп болды, дейді Назгүлдің анасы Тұрсынбүбі. Армысыздар, эфирде көмектесейік бағдарламасы қайырымдылық жобасының бүгінгі санының эфирге шығуына QFO Тұлпар халықаралық автокөлік сауда үйі қолдау білдірді. Кейіпкерімізге оралсақ, Назгүлдің анасы қызымды 5 жасында әкесі дүниеге қыз болып келген үшін ғана лақтырып жіберіп басынан ауыр соққы алды. Миына зақым келіп, сол 5 жасындағы күйінде қалып қойды, дейді. Алайда ол жерде тегін тұруға рұқсат берген гараж иесі біраз күнде ол нысанды сатылымға шығармақ. 2 жылдан бері паналаған 2 ауыз үйден айырылсақ тағы да далада қаламыз деген аналы балалы қос мұңлық қайырымды жандардың көмегіне мұқтаж. Осы түсірілімді жасаған уақытта өздігімен жүре алмайтын науқас қызымен Тұрсынбүбі апай гаражда тұрып жатқан еді. Алайда гараж орналасқан жер иесі телімді сатып, ол нысанда бұзылған. Аяқ асты барар жер таппай толық сүріліп біткенше осы жерде тұра тұрсақ бола ма деп отын сақтайтын кішкентай үйшікті паналай тұруға рұқсат алыпты. Жан жағынан суық үрлеп тұрған лашықты мүгедек қызымен 2 ай паналаған. Күн суыды, қазір қос мұңлық қайда тұрып жатыр? Халі қалай, күйі нешік? Келесі бейнематериалда. Бір жыл айтты маған, қыз тума деді. Бұл сау туылған бала ғой. 5 жасында қатты лақтырып жіберіп та, содан басында зақым келіп неғып қалды. Содан ауыр соғып қалды. Атақ 5 жасқа дейін сөйлеп жүрген, жүгіріп ойнап. Тұрсынбүбі Сауданбекова 36 жастағы қызы Назгүлінің денсаулығы сыр берген кезін есіне алып отыр. Қыз тудым деп күйеуі 2 жасында бір, 5 жасында тағы бір рет кішкентай қызын қабырғаға лақтырып жіберіп, балам ауыр соққы қалды, салдарынан өмір бойы мүгедек болып қалды, дейді. Көңіл күйімді сұрайды. Басқа ешкіммен бөліспейді, тек қана бөлемен бөлісе, басқа ешкімім жоқ болсын. Кендей болса, біз баспанамыз бұл жерген дейін болды. Өзіміз бір баспанамыз бұл жерген деп алладан тілеймін. Көш болып, шаршап кетесің. Қыз болып шашында өзі тарай алмады, мектепке барып сабақта қарай алмады. Ең болмаса бой жетпеді де ғой қызым деп егілген әйел 34 жасында күйеуімен ажырасып кеткен қызы Назгүл Табаеваға дәрігерлер емделмейді. Миында ақауы барын айтып, мүгедектікке шығарыпты. Назгүл расында да сол 5 жасында қалып қойғандай қуыршақ ойыншық ойнайды. Әрекетін өзі бақылай алмайтындықтан дәретке де өздігімен бара алмайды. Мұндай науқас қызбен пәтер жалдап тұру өте қиын, дейді Тұрсынбүбі Сауданбекова. Жас күнімде қызымды жүріп, өзім қайда жүрсемде ертіп алып, жұмысымды істеп, әупірім деп күн көріп жүрген едік. Жасым 60-қа таянғанда жұмыс бірде бар, бірде жоқ. Оның үстіне науқас қызды үйге қалдырып, алаңсыз жүру мүмкін емес, дейді. Апай кейде 3-4 сағатқа қызын сыртынан қамап, біреудің үйін жинап келеді. Жақында осы маңайда салынып жатқан компанияның пәтерлерін жуып шайып, аз кем қаражат тапқандай болған. Далаға жалғыз жүре болмайды. Далаға жалғыз жүрсем, бірақ қол берсе, сонымен кете береді. Ақылы дұрыс білмейді. Жоғалтып алған кезіңіз болды ма? Жоғалтып алғанда ешқандай бір 5 минут қойып, жоғалтып алып іздеп жүріп әрең тауып алғам. Кейде ақша қиын керек болғанда уборкаға барып келеміз 4 сағатқа тамағын беріп келісіп, әйтеуір кішкене бір постремонт уборка болады ғой, ақшасын келісесің ғой, соны барып келемін 4 сағатқа. Тұрсынбүбі апай мен Назгүлдің гаражда тұрып жатқанын айтып, біздің редакцияға апайдың туыстарының бірі хабарласқан еді. Анықтағанымыздай, бұл 2 ауыз үй гаражға қарайтын қарауылдың уақытша тұратын бөлмесі екен. Бұл түсірілімге барған кезде көмектесейік бағдарламасы уақытша демалыста болғандықтан эфирге бірден шықпағантын. Бірнеше күн бұрын Тұрсынбүбі апай тағы хабарласты. Алдында өзі уайымдап жүргендей, жер иесі гаражды бұзатынын айтып, үйді босатып беруін өтінген. Жазғыдер енді бір нелер болды, будкалар жазғыды от жағу керек жоқ қой. Сені ақшаны экономия деп дұрыс тамақ ішу үшін қызға, дәрі дермек алу үшін. Біреулердің әлгі нелер сарайлары бос болады, сояқта қондық. Сонан кейін қыс басталғанда квартира жалдап тұрды, қысты күні қатып қаласың ғой сарайда. Сол квартира 35 мыңға жалдап, кейбір жерде 25 мыңға әйтеуір жалдап. Мына отын сақтауға арналған кішкене лашықты Тұрсынбүбі апай қызы Назгүлмен бірге 2 айға жуық паналапты. Адам тұруға арналмаған үйшік болғандықтан тесік-тесігінен суы құрып, күн суыған соң бұл жерден кетуге мәжбүр болған. Сол лашында бір айдай шамасында тұрдық. Уже кетіп қалдық уже. Уже енді кетіп қалдық, амал жоқтан мына енді шегелеп, стройматериалдарын керек деп алып кетеміз деп тұр ғой.
сосын амал жоқтан кетіп, қазір бір тұзды бастауды бір танысымыздың үйінде бір комната, бір имякасында тұрып атырмыз. Өзіңізден бірге ертіп жүріп, қалдыр кетуге болмайды бала? Иә, бірге алып жүрем, өзім Назгүлді алып жүрем. Қиыншылығы бұл қызды қарап онша қиын емес, өзі жуас, сабырлы, бірақ ең қиыны бұл басымызда баспана жоқ, көшіп қону қиын. Баратын жеріміз жоқ, сол қиын. Назгүлдің анасы науқас қызына берілетін жәрдемақымен күн көреміз, кейде тамақ үшін ақша жинау керек болған кезде ғана 4 сағатқа қызымды қамап сыртынан құлыптап кетіп жұмыс істеп келемін дейді. Оны да біреудің үйін жинап болғанша қызым бір нәрсеге орынып қалама деп жаным шығады дейді. Көмектесейік бағдарламасы демалыста болғандықтан Назгүл мен анасы гараждың қарауылдарына тиесілі нысанда тұрып жатқан кезін түсіргеннен кейін біршама уақыт өткендіктен эфирге берілмеген еді. Сондықтан Назгүл мен оның анасына көмек қолын созамын дейтін қайырымды жандар үшін Назгүлдің телефон нөмірін шығарып отырмыз. Осы нөмірге банк картасы тіркелген. Ал қазір бүгінгі бағдарламамызға қолдау білдірген QFotulPar халықаралық автокөлік компаниясы туралы сюжетті көріп алсақ, QFotulPar компаниясының басшысы меценат Азамат Талғат Сақанның өзінің туған ауылынан бастаған жақсылықтың аманаты 5000 кәсіпкер, 5000 ауыл атты бастамасы да бүгінгі күні ел аузында жүрген игі істердің біріне айналды. Толығырақ келесі бейне материалда. Уақытым мәңгілік досымды. Біздің ел бақытты, біздің ел осында. Бұл Алматыдағы QFotulPar халықаралық автокөлік сауда үйінің қызметкерлері. Жеке компания жұмыс күнін әнұран айтудан бастауды әдетке айналдырған. Компанияның негізін салған құрылтайшы Талғат Саққан кез келген мекеме өзінің кім үшін жұмыс істеп жүргенін білуі үшін, елге қызмет атқарып жүргенін еске салып жүру үшін туымызға қарап, кеудемізді қолымызға қойып, әнұран айтып жұмысымызды осылай бастаймыз дейді. Бүгінде Қазақстанның әр өңірінде 16 филиалы жұмыс істейтін QFotulPar компаниясы Өзбекстан елінде де жұмысын бастады. Қазір көрші елде қазақстандық компанияның 3 бірдей филиалы жұмыс істейді. Бұл компаниямыздың алға қойған мақсаты тек қана Қазақстан емес, қазір Өзбекстанда да бармыз. Алла қаласа сол Ресейде де ашылып, одан кейін көршілес Қырғыз елінде ашылып, ары қаратай Америкадан осы көліктерді әкеліп, жаңағы жақсы нарық қалыптастыру. 150-ден астам жұмысшысы бар компания алдағы уақытта да қазақстандық нарықта сапалы автокөліктер нарығын қалыптастыру мақсатында филиал санын көбейтуді жоспарлап отыр. Бұл ретте табатын табысымызға ғана басымдық бермей, сапаға жұмыс істеу негізгі мақсатымыз деген кәсіпкер, бизнесіміздің негізгі тетігі болған көліктеріміздің сапасына ерекше мән береміз. Осылай ғана көлік алған адамның да жағдайын да жасай аламыз, дейді компания басшысы. Кредитке алып жатқаннан кейін ол көлік ертең белгілі бір уақыттан сынып жатады мысалы. Енді ол кредитін төлей ма, или там мысалы көлікті жасай ма. Сол үшін де Алла қаласа нарықты, Қазақстандағы нарықтағы көліктердің жағдайын жақсарту. QFotulPar халықаралық автокөлік сауда үйі айына 5000-ға жуық клиентке қызмет көрсетіп, ай сайын 600-ге жуық көлік сатады екен. Осы саладағы өзге компаниялардан басты ерекшелігіміз клиент үшін қажетті жағдай жасау, барлық жағдайды жасау, деп түсіндірді компания басшысы. Занимаемся продажей автомобилей. Біз жүрілген көліктерді сатумен айналысамыз. Басқа компаниялардан айырмашылығымыз жүрісі бар көлік болғандықтан сапасын мұқият тексеріп барып сатылымға шығарамыз. Көлік алушыларға көрсететін қызмет түрі көп. Мәселен, көлікті несиеге алудың бастапқы жарнамен де бастапқы жарнасыз да түрін ұсына аламыз. Оны рәсімдеуге аз құжаттар қажет болады. Алматыда 3 филиалымыз бар. Клиент біреуіне келсе болды, басқа филиалдағы көліктермен де таныса алады. Басқа қалалардан да жеткізе аламыз. Сондай-ақ, егер клиент өзі таңдаған көлігін QFotulPar компаниясына тиесілі дүкендерден таппаса, клиент қалауына сай көлікті тауып беруге көмектесеміз, дейді компания басшысы. Айтпақша, QFotulPar компаниясының көліктеріне деген сұраныстың жоғарылағанын ескерген компания басшысы елдегі филиалдарының санын жыл аяғына дейін 20-ға жеткізуді жоспарлап отыр. Талғат Сақан басшылық жасайтын компания көмектесейік бағдарламамыздың тағы бір кейіпкеріне де көмек көрсеткен еді. Ол туралы келесі эфирлерімізде айтатын боламыз. Кейіпкерімізге келсек, 36 жылдан бері науқас қызын жетектеп
Илде байлап күн көріп келе жатқан Тұрсынбек апай, жаз айларында әркімнің қорасында тұрсақ та күн көреміз. От жағу қажет емес, тек қыс түскенде қайда барамыз деп қапалы. Оның үстіне қызымның ауру екенін айтсам да дәретін ұстай алмайтынын, ақыл есінің кемдігін пәтер берушілерден жасырып қалам. Ондай күйдегі науқас адамды кім пәтеріне алғысы келеді? Сондықтан қайырымды жандар баспаналы болуымызға жәрдемдесіп жіберсе деген өтінішін айтты. Қазір Еңбекші Қазақ ауданынан сатып алатын үйде тапқан, бағасы 3 миллион 500 мың теңге дейді. Егер жұмыла кіріссек, науқас қызмен 36 жыл бойы ауыры болса да жанынан қалдырмай, күтім үшін өзі де жұмысқа шықпай, жеке өмірін мүлде ұмытқан ананың қиындығын жеңілдете алатын едік. Экранға Назгүлдің банк картасы тіркелген нөмірін тағы да көрсетіп отырмын, жәрдемдесіп жіберейік. Қайырымдылықтың үлкен кішісі болмайды. Бүгінде осы, аман болыңыздар.